Ассаламу алейкум. Еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде таңғы жаңалықтар, студияда Бірлік Берікұлы. Батыс Қазақстанда мұқтаж отбасыларына атаулы әлеуметтік көмек беріле бастады. Бұл мақсатқа 4 миллиард теңге бөлініп, оның қазір 4-тен бірі игерілді. Нәтижесінде 6,5-нан астам отбасы тиісті жәрдемақыны алып үлгерді. Яғни аталған мемлекетті қаржылай қолдауға 35 мың батыс Қазақстан тұрғыны ие болды. Айнұр Бралиева 6 баланы өмірге әкелді. Өзінің мамандығы психолог. Әзірге бала күтімімен үйде отыр. Сондықтан осындай мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан көмек көп балалы отбасы үшін айтарлықтай демеу дейді ол. Бірінші сәуірден бастап іліктіңдер деді. Екі егіз кішкентай ғой әлі. Жас шарымда тек қана балабақшаға да әлі ертерек. Сондықтан қазір мен бала күтіміне байланысты әлі отыруға тура келеді 3 жасқа дейін. Жолдасым жұмыста. Мен ойлаймын, ол үлкен қолдау деп үкімет тарапынан. Бұрын жұмыспен қамту орталықтарында сұрақтар көп болды, очередь болды кішкене. Қазір уже жоқ. Жалғыз бір жеке куәлігімен келеді. Немесе қосымша ақпарат керек болса, басқа мемлекеттік органдардан өздерім сұратамыз оны. Біздің мамандар сұратады. Бурабайға биыл жазда 600-нан астам турист келеді. Бұл туралы аймақтағы туризм саласының мамандары мәлімдеді. Өткен жылдары бұл көрсеткіш 400 мыңның шамасында болатын. Ал көрікті өлкеге келген саяхатшыларды көптеген бұқаралық іс-шаралар мен жаңа нысандар күтеді. Мәселен, Вело Бурабай атты веложарыс биыл бір апта бойы өткізіледі. Одан бөлек Race Nation экстремалды ойындары мен Red Bull 400 биіктікке қарай жүгіру сайыстары да ұйымдастырылады. Ашық аспан астында түрлі мәдени шаралар да өтпек. Бірнеше жаңа қонақ үй іске қосылып, өз меймандарын асыға күтеді. Жалпы Бурабайға ғана емес, Ақмола облысына жыл сайын 1 миллионнан астам турист келіп жүр. Ал 2025 жылға қарай саяхатшылардың қатарын 3 миллион адамға жеткізу көзделіп отыр. Ал Таразда Шахристан тарихи мәдени туристік орталығының құрылысы басталды. Қазір ескі базарды сүріп, орнын тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Келешекте мұнда 60 шеберханадан тұратын қол өнершілер қалашығы орналасады. Құрылыс жұмыстары жыл соңына дейін аяқталмақ. Жалпы биылғы маусымда Жамбыл өңіріне 400 мыңға жуық турист тарту көзделіп отыр. Әсіресе аңшылық, балық аулауға қызығатындардың қатары артқан. Бүгінгі күні осы бағытта 50-ге тарта шаруашылық базаға тіркеліп, қызмет көрсетуге әзір. Сонымен қатар жуырда төрткүл тарихи кешенінде қазақ ауылы этножобасы бастау алмақ. Меймандарға қолайлы жағдай жасау мақсатында 33 туристік нысан мобильді қосымшаға енгізілді. Енді барлық ақпаратты QR-код арқылы 5 тілде алуға мүмкіндік бар. 178 қонақ үйлер мен 300-ден астам тамақ ішетін орындары бар. Және мынау такси, көлік тасымалдау, ақшаны айырбастау пунктілерімен біздің осы облыста жұмыс істейтін турфирмалардың бүкіл тізімі беріліп, және олардың бағалары соның ішіне енгізілетін болады. Сондықтан да бұл біздің туристерге өте ыңғайлы. Ақтөбе облысындағы Қарғалы су қоймасында курорттық аймақ салынады. Өңір бойынша ең көрікті жер соңғы жылдары тұрғындар мен шетел азаматтарының жиі келетін орнына айналған. Енді су жағасында туристер үшін жоғары сапалы қызмет көрсететін алаң құру жоспарланып отыр. Жалпы облыстың ішкі туризмін дамыту мақсатында жыл сайын 25 миллион теңге бөлінеді. Былтырдан бері тарихи мәдени нысандарды қамтитын бағыттар жасақталып, 5 ауданда меймандарды күтетін қонақжайлар пайда болды. 2 жыл бұрын әйгілі әнші Димаш атындағы тур бағыт құрылып, оның өнеріне тәнті болған Қытай мен Еуропа елдерінің азаматтары келген еді. Өңірдің туризм саласында биыл бірқатар жобалар жүзеге аспақ. Биыл Ақтөбе облысының туризм дамыту және насихаттау мақсатында Ақтөбе облысының тұрғындары және қонақтарына жазғы мезгілінде әр апта сайын тегін экскурсиялар жүргізілу жоспарлануда. Экскурсия Ақтөбе қаласы бойынша өткізіледі. Олар жаңа Ақтөбе облысының мәдени және тарихи объектілерін таныстыру үшін арналған. Жалпы соңғы жылдары еліміздің туристік әлеуеті артып келеді. Мәселен, Польшадан Қазақстанға саяхаттап келетіндердің қатары көбейген. Туризм саласының сарапшылары екі арадағы визасыз қатынау режимі енгізіліп, әуе рейстерінің ашылуы туризм саласында серпін беріп отыр дейді. Сондай-ақ табысты өткен экспо көрмесі де Қазақстанның беделінің өсуіне септігін тигізген.
Қазақ туризм компаниясының мәліметінше, өткен жылдың 9 айында елімізге 13293 поляк туристі келген. Бұл 2017 жылғы дәл осы мерзіммен салыстырғанда 20%-ға артық. Польшаның туристік палатасы Қазақстан ел азаматтары демалысын өткізуді ұнататын 10 елдің қатарында тұрғанын ерекше атап өтті. Қазақстанда болған поляктар осында қайта оралғысы келетін жасырмайды. Саяхатшыларды Нұрсұлтан мен Алматы қалалары және әсем табиғатымыз қызықтырып жүр. Көбісі тауға көтерілу мен кең байтақ далада атқа мініп жүру үшін келеді екен. Найчаще выбираем Казахстан. То есть край, который... Казахстан туристеріміз үшін қызық бағыт екеніне күмәніміз жоқ. Мәселен, жақында жергілікті дәстүрлермен танысқысы келген бір топ бизнесменді жібергенбіз. Олар киіз үйде тұрып, ұлттық тағамдардан дәм татқан. Қазақтар өте қонақжай халық. Осындай саяхаттардан жұрт қатты әсер алып оралады. Өзімде экспода болғанмын. Елдеріңізде түрлі тілде сөйлейтін кәсіби гидтер мен жақсы дамыған қонақ үйлер жүйесі бар екенін атағым келеді. Туристік әлеуеттеріңіз зор, бірақ аймақтарыңыз көбірек жарнамалау қажет деп санаймын. Өзге де тақырыптарға ойыссақ, Шымкентте бас қосқан сарапшылар кезектен тыс өтетін президент сайлауының ерекшеліктерін талқыға салды. Бұл саяси науқан еліміздің демократиялық құндылықтарына сай өткізіледі. Әрі қалыптасқан әлеуметтік экономикалық қоғамдық саяси әлеуетті бір арнаға тоғыстырады деді бас қосуда сөз алғандар. Дөңгелек үстелге қатысушылар әрбір қазақстандық алдағы саяси оқиғаның мәнін және елдің одан әрі дамуындағы рөлін түсінетін атап өтті. Сайлау әділ әрі ашық өтетіне сарапшылар бек сенімді. Олардың пікірінше саяси науқанда жастардың белсенділігі ерекше болмақ, себебі олар қазір ғаламторды меңгеріп, әлеуметтік желіні трендке айналдырған. Белсенді әлеуметтік желі қолданушылар зерттеген кезімізде, олардың әрқайсысы осы сайлау барысы басталғалы бері науқан, яғни кемінде 2-3 посттан жазған және комментарий білдірген сайлауға деген олардың шынайы көзқарасын білуге болады. Ал Атырау облысында сайлау күні 40 000-нан астам адам мұнай-газ өнеркәсібінде еңбек вахтасында болады. Жалпы мұнайлы өңірде 407 000 сайлаушы тіркелген. Олар 262 сайлау учаскесінде өз таңдауларын жасайды. Қазіргі уақытта жергілікті әкімдік арқылы тізімдер нақтылануда. Күнтізбелік жоспарға сәйкес 20 мамырға дейін сайлаушылардың тізімдері учаскелік сайлау комиссияларына тапсырылуы тиіс. Ережеге сәйкес олардың дауыс беру құқықтары толықтай сақталатын болады. Олардың барлықтарында мүмкіндігінше сайлау құқықтарын қамтамасыз ету жұмыстары жүргізілетін болады. Әрине, енді Қашаған, Теңіз кен орындары және Қарабатан кен орындарындағы жұмысшылар үшін арнайы тасымалдау жәшіктері ұйымдастырылады. Қашаған кен орындағы сайлаушылар үшін тікұшақпен дауыс беру мүмкіндігі қарастырылады. Таразда жеңіс мерекесі күніне орай даңқ залы ашылды. Жаңа нысанға 1,5 миллион фотосуреттерден соғыс жылдарының шежіресі жинақталған. Әрбір сурет пен экспонат 1941 жылдан бастап 45 жылдар аралығындағы кезеңді қамтиды. Тіпті Барбаросса жоспарының картасы да қойылған. Сонымен қатар Бауыржан Момышұлы, генерал-майор Панфилов сияқты аты аңызға айналған батырлардың 100-ден астам фотосуреттері мен 200-ден астам құжаттары бар. Жергілікті майдангерлердің 500-ге жуық медалі де осы залға ілінді. Сондай-ақ алғаш рет Бауыржан тану ғылыми зерттеу орталығы ашылды. Бұл жай ғана ғимарат емес. Бара-бара бұл нағыз білім, ғылым, тарих ортасының орталығына айланады деп ойлаймын. Ата марқым айтады, мен өлгеннен кейін де тірілердің ішінде жүрем деп. Мінекей, бүгін ата ортамызда деуге болады. Өйткені атаның атын арнап, артында қалған мол мұрасын, бір сөзі болса да жерде қалмасын деп, ұрпаққа үлгі болсын деп, соның барлығы бір жерге жинақталып отыр. Талдықорған қалалық ипподромында жеңіс күніне орай ат спорты түрлерінен республикалық турнир өтті. Оған әлемнің түкпір-түкпірінен бас аяғы 150 сәйгүлік пен ат құлағында ойнайтын шабандоздар келді. Олар 5, 9 және 25 шақырымды еңсеруде өзара бақ сынады. Одан тыс көкпар, теңге елу, жамбату және аударыспақтан сайыстар ұйымдастырылды. Әзірге келіп түскен жаңалықтар легі осындай.